жаңа қазақстан жаһандық дауыл кезінде даланы билеу бүгін форум аясында осындай жаңа кітап көпшілікке таныстырылды авторлардың бірі америкалық атақты экономист нуриэль рубини кітапта шетелдік зерттеушілер сарапшылардың эсселері жинақталған қазіргі қымқуыт геосаяси жағдайда қазақстанның ұстанымымен мен бағыт қандай қандай саяси экономикалық реформалар жасалды жинақта рубини осы мәселелерге баға берген және дағдарыстан шығудың жолы мен болжамдарын жазған еске салайын нью йорк Таймс газеті нуриель рубиниді экономиканың пайғамбарына теңеген ал foreign policy журналында ол әлемнің жүз ұлы ойшылы тізімінде төртінші орында тұр Таймс журналы оны әлемдегі ең ықпалды жүз адамның қатарына қосса Forbes рубиниді әлемдегі ең ықпалды экономист екенін айтады ол 2008 жылы болған жаһандық дағдарысты одан екі жыл бұрын болжап айтып берген екен осындай әлем ойындаған сарапшының қазақстан жайлы кітап шығаруы форумның басты жаңалығы десек артық болмас Ones... саяси жүйеге қарамастан кез келген елді дұрыс басқару сыбайлас жемқорлықпен күресу өз азаматтарының тұрақты өсуін қамтамасыз етуі аса маңызды міне осы тұрғыда қазақстан дұрыс бағытта келе жатыр мұнда маңызды экономикалық әлеуметтік және саяси реформалар жүргізілуде нуриэль рубиниді мемлекет басшысы қабылдады форумға қатысып әлемдегі сынғатерлер туралы өзінің ой пікірін ортаға салған үшін экономистке ризашылығын білдірді кездесуде жаһандық қаршын арғындағы негізгі үрдістер талқыланды